Менің келесі сұрағым, Қытайдағы қазақтардың ұлттық мәдениеті, ұлттық сезімі жоғалып бара жатыр дейді. Сіз ол туралы не деп ойлайсыз? Енді әрине Қытай қазақтарындағы қазір мектеп жабылды. Мектеп жабылғаннан кейін тіл жоғалады. Тіл жоғалғаннан кейін мәдениет жоғалады. Ол табиғи құбылыс. Енді бұған ешкім тосқауыл бола алмайды деп ойлаймын. Бұны құтқару да мүмкін емес ары қарай. Өйткені мемлекет сенің мемлекетің емес. Қазақтың бірден бір отаны кім? Қазақстан. Қытай әрине қазақтың туған жерде қаншама 2 миллион қазақ өмір сүріп жатыр, бірақ ол әрине ол қазақтың сол жердегі қазақтың туған жері болғанмен ол 300 жыл бойы өзінің туған жері емес дейсіз ғой. Қазақтың шаңырағы емес ол. Қазақтың мәдениеті тек қана қазақ шаңырағында ғана өркендеп өсе алады. Басқа елде ешқашан өркендеп өсе алмайды. Ол Қытай қазақтарындағы мәдениеттің жоғалуы, өркениеттің сол осы үрдіспен ары қарай кетуі ол табиғи құбылыс. Бұны ешкім бұған тосқауыл бола алмайды. Әр ұлт өзінің кімнің билік кімде болса, сол ұлт өзінің үстемдігін жүргізеді. Біздің енді Қытай қазақтарының қаншама асыл мәдениеттер қалды, солар қалды. Тек қана енді сол мәдениеттерді қалған мұра өркениетті жоғалтпай, жазылған жазбалар қаншама басылымдар бар, соларды шашпай, төкпей, жоғалтпай, күйдірмей, ары қарай құрып кеткізбей қазақ еліне әкеп, осы қазақтың өркениетінің бір бөлігі ете алсақ, соның өзі біз үшін айтқанда үлкен нәтиже, үлкен мәртебе. Сол үшін Қытай қазақтарының мәдениеті жоғалып барады, оны енді қалай құтқарамыз деп айту, менше оған дауа жоқ. Оған ем қонбайтын ауру. Тек қайту керек, егер қазақ болғың келсе, онда Қытайдың қазақтары Қазақстанға келді, қазақ болып ұрпағыңды өсіріп, Қазақстанның осы шаңырағында қазақ өркениетін, қазақ мәдениетін, қазақ елінің дамуына, өзіңнің дамуыңа, ұрпағының өсуіне үлес қос деп соны айтқым келеді. Иә, дұрыстасыз.